Ал мектепке жол акциясы басталған уақыттан аймақ бойынша әлеуметтік мектеп жәрменкелері ұйымдастырылды. Өткен демалыс күндері онда кеңсе тауарлары балалардың мектеп киімдері төмендетілген бағамен сатылды. Мектеп жәрменкесіне 20-ға жуық саудагер өз тауарын ұсынды. 12 беттік жай дәптерінің бағасы 39 теңге. 48 бет қалың дәптер 250 теңгемен саудаланды. Ал киім-кешек қыз балаларының үстіңгі көйлегі 4800 теңге. Юбка 4000 теңге. Мектеп сөмкесі 5000 теңге болып сатылды. Шахар тұрғыны Пернегүл Сенгірбаева екі баланың анасы. Ол екі ұлына барлық қажетті заттарды қолжетімді бағада осы жәрмекеден сатып алды. Мен бүгін әлеуметтік жәрмеңкеге келдім. Өте бағалары өте жақсы. Менің екі балам бар, мектеп табалдырым аттайын деп тұрған. Бағалары өте маған ұнады. Табарлары сапалы. Келіңіздер, алыңыздар. Ярмарка ғой енді мынау. Өте жақсы бағада екен. Екі балаға шамамен 80-85 мың теңгем кетті. Қазіргі уақытта сапасы мен талғамына қарай түрлі дизайндағы киімдер бар. Мектеп формасымен қатар дене шынықтыру сабағына киетін спорт киімі, аяқ киім керек. Сондай-ақ бір баланы мектепке дайындау үшін шамамен 100 мың теңге қажет. Үш баланың анасы Айгерім Парманованың екі қызы биыл мектеп табалдырығын аттайды. Ұйымдастырылған мектеп жәрменкесінде 60 мың теңге жұмсағанын айтады. Бұл жәрменкеде жаңағыдай өздеріңіз сұрап жатқандай канцтовар алдым. Қолжетімді канцтоварлары да барлығы. Міне киімдерді де жаңағы киіп жатырмыз, киімдерді алып жатырмыз. Өте тиімді бағалары. Мына екі қызым міне балабақшадан жаңағы ұшырылып мектепке барып жатыр. Бұлардың жиналуына бір 50 мың 60 мыңдай кетті десем өтірік айтпас болар едім. Қол жетімді барлығы, өте керемет. Тамыз айында қала бойынша үш әлеуметтік мектеп жәрменкесі өтті. Бұндағы бағалар қалта көтерерлік. Айгерім Тоқпанқызы, Юрий Белевский, Ертіс Ақпарат.